Mostan ötesiz Kojeldin ketkanda Nukuske ara kirip ketkanda Mostan ötesiz Mostan ötüp yine Göne Kala qaray tuuru jüresiz Kutay Sauda markazı jaa ushunday mototsikldan biriwin satıp alıp ketti onu da körsettik dostlar hazır mına jaqta nomerlerin ekranğa koyup ötemen barlıq zatı bir qatar tanıstırıp öttim içinden taza kelgen zatların bärin körsettim dostlar bir bir like basıp qollap qatlap tursanız boldı qancha qaldınız bunu 33-ke 33-ke aldınız naqqa ya bölüp tölöge rasroşkege aldı ya Basında kaçta töledingiz bu? Ha, 0 de. Basta 0, ya? Keyinne qarap bölinedi. Ha, dırs dırs dırs. Dostlar, ne көріп тұрғаныздай? Не туда? Жол, кім көре ме, кім көрмейді? Неше тонна көтереді екен бұл? 1 tonna 600 көтереді екен. Бұны объем қандай? Объем 200-лік мотор болады. 200-лік мотор болады, иә? 5 вагонный охлаждение. Неше тезлігі? Баша 100. Тезлігі 140 екен, достар. Охо. Дамаслар жолда қалдырып кететінсің ғой. Кел. Достар, бұл жер алдын реклама қылынды ғой, Ренер бом реклама қылды ғой деп айтуыңыз мүмкін неге дегенде мен қазір бұл жерге таза затлар келген сол таза затларды көрсетуге қолымнан келгенше әрекет қыламын достар бір-бір лайк басып қолдап тұрмын болды так таза келген затларды қапталында өзің жүріп көрсетіп жүрсең қайсысы таза затлар келінді қайсысы гөне затлар екен мысалға алдын реклама қылынған болса біз реклама қылмаймыз таза затларды реклама қыламыз мәселен мынала таза келінді солай ма бетон мешалка келді иә Бетон мешалка. Бұл 220 мен істейді ме, 380 бе? 220 мен істейді ба? 220 мен істейді. 200 литрлік болады. 200 литр көлемін алады. Нақы 4370 мың болады бұлардың. Моторы іш тарапында тұрады бұл каучуктың. Судан, һәм тағы да басқа затлардан сақтану үшін іш бетінде қойылған. Бұл через редуктор арқылы айналады, иә? Мына ішінде редуктор өзінде мына айналады, мына айналады. Бұл да екеуі де бір сол. Көлемі әмме нәрсесі бір. 45 градуста бұрылып тұрады. Сол бұрылып тұрған кезде мешалка айналады, растворды араластыра береді. Дұрыс. Бетон құйса да болады, басқа да заттар құйса болады, білмеймін, иә? Өзін өзі төгеді ғой, еш қаптамда темірі болады. Мынадан тартас, сол уақытында жылжып, былай аударып төгіледі. Бұл затлар бұл жерде рассрочкаге де бар екен, иә? Рассрочка кредит арқылы да бар, бөліп беруге проценттік арқылы да бар. Спонсор арқылы. Спонсор арқылы, я болмаса банкпен. Дұрыс. Мыналар алдын реклама қылынған затлар, иә? А, бұл ақылында. Жақсы, анан сценаларын бір шеттен айтып кет. Сценаларын бір шеттен айтатын болсақ, так. Бұлар Excalibur деген фирма болған үшін, качественный болған үшін сәл қымбатлау жүреді. Бұл 16 миллионнан болады сценасы, бензинлі, дизинлілер де бар. Ал мынау болса Эверест деген фирма, бұл бензин, бұл 14 миллион. Бәрі 10 шат күші болады. 10 шат күші, иә? Мына шөп оратынлар. Жаткі, жер аударатын, кесек езетұғын. Ондай болмайды, бұда құры бір тұрыста істейді. Бұларда фреза болады, 30 сантыға ішін жер аударатын пышағы болады. Сол комплектіні сұрап жүреді. Мыналар бар шөп оратын. Бұлар қазір косилкалар 18 миллионнан құр насадка бұлар шөп орады вазифасы соны атқарады оған бұлар қаншаға бұлар 18 миллионнан болады нақы бөліп төлеуге алатын болса сол сені болады бөліп төлеуге мысалға 18 миллион болатын болса бөліп төлейтін болса сол 18 миллионда тұрады оны енді спонсор арқылы келіседі спонсормен келіседі баяғы жаңа мен сол жерді тақсырдан сұрағанымда 18 миллионға алса бөліп төлеуге рассрочкаге ие болмаса рассрочкаге алатын болса сол 18 миллион рассрочка арқылы беріледі дегенде дұрыс па дұрыс не таза келінген бұл жерде тазадан келетін су насосылар келді мында бұлар мотопомп бензинмен істейді 76-лықлар бұлардың қолайлы тарапы өзінде шлангісі сальниклерді қосып келеді жигмометр сальнигі болады сценасы 1 миллион 600 көріп түсірдім 1 миллион 600 болады йоу деген фирма
Nalar var, TH degen firmalar var. Her türlü 20'lik, 76'lık, liboy razmedeyle tavolat, 76'lıklar, 300'lükler. Şunu alatlı bolsa, işlen kısımının beri neyse, neşi metre giden işlen kısımının? Mesela bunlar da firmasına baylanısı olat da. Mesela bu YOW degen firmada 20 metre şılan kısı kosulup geled, TH'da kosulup geled. Al hağanlarında bolsa, işlen kosulmaydı. Tek kala bunlar da işlen kosulup geled, 20 metre. Buna 2 günde işlen kosulmaydı. Dürüs, adin. Al, bunayağından alatın bolsa, abizletin uzun işlen kısı olat, 20 metrelik olan. Bunlar da kosulatın işlen kısı da pazar ne, kuru şıgaratın işlen kısı olat, soru uşu işlen kısı kosulmaydı. O adin ne olat. Soru uşu işlen kısı kosulmaydı. Soru uşu işlen kısı, misalga, alatın bolsa, kançığa çıkardı bu? Soru uşu işlen kısı metre 125 milyon olat, 100'lük tüke. Al, 76'lık tüke 95 milyon olat. 95. Kanka, şimdi taza gelgen tağı ne var idi? Mene? Taza gelgen tavarlar mı da? Bunlar jer aular, nali ekkende, jerdi kazganda sol uakta paydalanamız da. Мысалға андай ёлка, ёлка керек. Басқа бір тизетін болса, неге де пайдалануға болады? Мысалға забор қылатын болса, забордың несін тесіп, тас бас андай неге қарамайды ғой? Қараймайды. Қарамайды бұл. Тесе береді. Басында насоздар келді, тағы да 280 мен істеді, 150-лікілер, 200-лікілер, 250-лікілер келді. Бұларға 6 айдан гарантия болады. Сенасын айтпай кеттік қой мынаны. Бұның сенасы 2,5 миллионнан. 2,5 миллион. Бұлда рассрочкаге бар. Рассрочкаге бар. Енді мынаған өтем сенасына. Бұлар мында 150-ліктер 6 миллион болады. 200-лік 7 миллион. Но 250-лік екеуі болса 8 миллион болады. Бұларға 6 айдан гарантия бар. Бұлар германский технология болғаннан кейін качество болса да күшті болады басқаларына қарағанда. Так мына компрессорлы бронг компрессор 9 миллион беді? Жоқ, бұл 26 миллион. А бірінші тұрған 26 миллион. Нешелік? Бұл нешелік болғанда 200-лік деп айтылады, и атмосфера 16-18 атмосфера жинайды, сол тарапынан күшті болады. Бер жағындағы ісі импульс, бұл германский технология екеуі. Анау 300-лік 10 миллион 800, бер жағы 200-лік 8 миллион 200. 8 миллион 200, шақ көтеріпті, мен алдында рекламаға 9 миллион. Халқа заттары көрсетеді. Бұл жерде достар. Инкубатор бар. Инкубатор бар екен, соны көрсетеміз мысалға. 64 штук шығаратын алсаңыз 3,225,000 қаласыз, бұнда рассрочкаға бөліп төлеуге болады. Рассрочкаға бөліп төлейтін болса, 3,225,000 сом сол суммада қалады, үстіне қосылмайды. Соны 6 айға бөліп төлеуге болады. Ал енді 64 штуклы инкубаторды алатын болсақ, ол 1,960,000 сом, бұны рассрочкаға де беріледі. Енді бұны қосымша жақтан өзің нелерін жақсы білесің, өзің түсіндірмейсің. Қосымша тарифтер болғанда үй тоғына істейді, и қолайлы тарифтер 12 ватт аккумулятормен 93% жағдайда соған үлеп қойсаңыз да болады. И бұлардың информация беретін болғанда мәйек қойсаңыз 20 күн, 21 күнде шығады шайтан тауықтікі. Түйе тауық үйрек болса 30 күнге шейін созылуы мүмкін. Әр түрлігі мейік размерлерін тауып береміз, 30 мейік, 128 мейік. Неше қандай қылып қою керек, соң барлығы түсіндірмейдесіз қой, автоматиске қоя ма өзі? Автоматиске өзі қояды, ал қаған тарифтерім болса, YouTube-а қалып көріп түсіндіріледі бұларды. Егер бұны сатып алатын болса, өздеріңіз түсіндіріп бере аласыз ба бұған? Түсіндіріп бергенде біздерге түсініп берілген жоқ та бұл тарап туралы елі. И YouTube-тан көріп алып түсінуі мүмкін. Түсінікті. Сіздерге бұның полный несі жоқ. Сіздерде информациясы жоқ. Тек қана бұл сіз сатуда бар, сіз сатасыз болды. Бұны информациясын тек қана YouTube-тан аламыз. Дұрыс. Басқа не бар? Лазерлер бар екен. Лазерлі обильнер бар. 3D. 3D ағы бар. Бұл лазерлі обильнер 3D Rolf фирмасынан 1,150,000 сенасы болады. 3 шақлама түсіреді бұл вертикал, горизонтал. 3 шақлама түсіреді. Мынау? Бұл әсі нивилер. Яғни ұзақ жолдар тегіс затын өлшемде пайдаланады, ұзақтықта өлшейді бұларды. Сенасы 3,180,000 ғой. Ұсталар алады көбінесе, строительдер бар. Строительдер, мысалға домларды көрсек, үлкен нелерді қойып қояды. Соны үлкен домларға пайдалануға бола ма? Я, бұл кішігірім затқа бола ма? Бұл так 200 метрге шекен нәрселерге пайдаланады ұзақ болады. 200 метрге дейін. Бұл обычный өзіміз. Обычный үйге размер шығарады. Үйдің құрылысы. Бұлардың сенасы қанша адам? Бұлардың сенасы 1,150,000. 1,150,000. Ал нарыққа келіп алып кететін болса дейді. Нарыққа болса сол уақытта келісіп түсіп береміз бәрін. Енді ішінен шамалап 1,100,000 сом атаған кезде. Бұларда рассрочкаға бар иә? Да. Әрбір затта рассрочка бар ғой. Әмме затқа бар магазинде рассрочка. Міне достар, бұл жерде көріп тұрған магазиннің ішінде әрбір затымызда көрсетілуге бар достар.
келесіз сол жерге адресін жолда түсіндіріп өткен Қытай сауда маркасы. Тағы мына жерде үлкен бізде бір печка бар екен. Алды бетінде көрсетемін. Печкелеріміз бар. Енді мына апаларымыз көріп отқаныңызды бұл жерде де рассрочкаға бар бөліктелуге. Төбесіне басып түсіндірейік. Adul деген печка болар. 300 амперден болот. Үйге үйдегі затларга да, самса, мисалы, грил, сол пісіргенде қолданған қолайлы болот. Бер жағында Adul деген фирманыңдағы 600 000, Элитаның келсе 800 000 болот. Астында қалса бұл үлкен печка. Бұл 7,5 кВт жейді сағатына. 380-де істейді. 400 градус болады оның қолай береді. Ішінде буханка сатып істеймін десе 24 буханка сияды бұл. Мысалға таза бизнесмендерге сол қолайлы кетеді. Басқа кетсе болады. Бұны түсіндіріп беретін, қондырып беретін адам бар ма? Қондырып беретін, түсіндіретін болғанда, сол уақытта түсіндіретін адамдар бар өз. Өзінің адамлары бар, иә, бұны қондырып беріп кететін адамдар. Астына өтеміз. Астына өтсек, үш камералы печка болады. Бұларда электронный болады, әмме заты. Тоқ, өлшемдері, градуслерін электронный қояды өзі. Үш камералы болады бұлар. Үш камералы, иә? 68 штук буханка сияқты бар. Буханка пісіреді, иә? Буханка, нан, булочка содатларға келіседі да бар сияқтыларға өзінде. Бұлар 380 дейді. Бәрі 3. Сағаттан қанша тоқ кетеді бұған? Сағаттан 19-да 8 кВт тоқ кетеді. 18-де 9. Оған қалған жағын есеп алуға болады. Сен асы? Сен асы 27 миллион 600. 27 миллион 600. Нақта келіп алатын болса келісіп беріледі. Келіседі, әмбе де келісіп беріледі. Рассрочка алатын болса, осы сенада тұрады. Сені 6 айға бөліп келген бересің, 6 айға бөлінеді. Бұл да сол ана екеуі бір болады, 7,5 миллион. Градус әмбе де 1 кВт. Астында ғана өтсек, бұл 3 камералы болады, ана болан кішкентайлы болады. 2 кВт көплеу 121-де 8 кВт. Сол үшін бұл сенада 20 миллион 500. Бұл да электрон емес, механизм болады, градустер бәрі. Сода парық болады. Қайтып ашамыз бұны. Ішін көретін болсаңыз, достар, кең үстінде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 несі бар екен. Пеш қырмызаты еді. Қыздыратын да. И газына қасекілеріміз бар, төбеде мұнда. Газон болса, соларды оруға қолайлы. Бұлардың пышағы краскіленіп келеді, асөміне бұлар жерді көп айдаған сайын өткірленеді пышақлар. Инплюс, Палуан, Пит, Епа, әртүрлі фирмалардың газона кастрюлері бар. Тағы не бар? Тағы да триммерлер келді, Палуан, Инплюс деген фирмалардан. Бұлар не бар? Мен реклама қылған жоқ қой. Еттімді қылды. Қамыр елейтін қой енді. Қамыр елейтін, Теслалар ауа. Бұл 12 миллион 500, 15 кілалығы. Бұл бар 15 миллион, бұл 50 кілалық. Ал мен алатын болсам, мынау 12 миллион 500, ар жағында 3 миллион, 2,5 миллион екен да? 2,5 миллион мен нан алған болады. 2,5 миллионға, мысалға, нан ішіне ярым қалтадан көп ұн кетсе керек. Дұрыс. Бұл қанша тоқ жейді? 225 сетей? Да, 225 сетейді, бұлардың информация жазылмаған келген жоқ еді. Достар, мінерге несін қалдыраман, ұсыздан көрсеңіз болады, қанша тоқ кетеді, не болады, 220 болып келіп, 20 телефонның нөмірлеріне де жазылған екен жерде.